Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен осындай трендтегі жағаны тігіп үйренетін боламыз. Ол үшін бізге ең алдымен сызбасын сызып алуымыз қажет. Ең алдымен қағазымызға осылай нүкте қойып, жан жағынан 10 сантиметр қылдырып белгілеп аламыз. Бізде сонда осындай шеңбер шығу қажет. Міне мен барлық жағын 10 сантиметр етіп белгілеп, осылай шеңбер қылдырып сызып алдым. Енді жоғарғы жақтан 20 сантиметр белгілеп, осы тұстан 9 сантиметр төмен түсірем. Мойын айналымын өлшеп мен 2-ге бөлдім, сонда менде 40 сантиметр шықты. Екі жағына осылай 20 сантиметрден бөлдім. Екінші жағына да 9 сантиметр белгілеп сызып алам. Жоғарғы жағын 7 сантиметр етіп белгіледім. Осы аралықтың барлығын осылай доғал етіп қосып шығатын боламыз. Жағаның төмен жағын осылай үшбұрыш етіп қалдырсаңыздар да болады, немесе мен сияқты домалақ етіп сызсаңыздар да болады. 3 сантиметр бисектриса көтеріліп, осы жақты домалақ етіп сызып алдым. Екінші жағында дәл солай сызып аламыз. Міне мен сызбамды қиып дайындап алдым. Енді осыны матаға түсіретін боламыз. Матамды 2 бүктеп қойдым. Сызбамды да 2 бүктеп матаға қойдым да жан жағынан белгілеп алдым. Сызбамды түсіріп алдым. Одан кейін матаны қиып аламыз. Бізге осындай детальдан бізге 2-3 штук қажет. Міне мен матадан жағаны қиып алдым, осында 2 штук қажет болады, және де біреусіне мен дублерин жабыстырдым. Және бізге осындай ұзын мата қажет болады, ұзындығы менде 1,5, ені 6,5 сантиметр. Бұдан біз рюша жасайтын боламыз. Және бізге шнур жасағанға осындай жіңішке мата қажет болады, ені 2,5, ұзындығы 50 сантиметр. Ең алдымен матамызды алып, осылай 2 бүктейміз де 2 тігіс түсіреміз. Міне мен рюшасын тігіп шықтым. Енді астыңғы жіпті тартып, осылай сборка қылдырып жинаймыз. Жағаны қойып, осылай өлшеп аласыздар. Рюшамыз осы жағамен бірдей болуы қажет. Енді осы рюшамызды алып, жағаға осылай булавкамен түйреп шығамыз. Барлық жағын түйреп шығып, одан кейін бір тігіс түсіресіздер.
Міне мен рюшасын тігіп шықтым. Енді мына шнурымызды тігуіміз қажет. Ол үшін матамызды осылай екі бүктейміз. Екі жағынан ортаға қарай бір бүктейміз, одан кейін тағы да бір бүктейміз де шетінен 2 мм-да түзу тігіп шығамыз. Міне мен шнурын тігіп шықтым. Енді жағамызды алып, инемен осылай түйреп қоятын боламыз. Шнурды осылай екі жағынан түйреп қоямыз. Енді жағаның екінші бөлігін алып, осылай қоясыздар да айналдыра тігіп шығамыз. Міне мен жағаның астыңғы бөлігін тігіп шықтым. Енді тігіске 2-3 мм жеткізбей, осылай қиып алып тастайсыздар. Енді бізге жағамыздың үстіңгі бөлігін тігуіміз қажет. Мына шнурды ішкі жағына жібереміз. Екеуінде ішкі жағына жіберіп, айналдыра тігіп шығамыз, және де 4-5 см оң бетіне аударуға тікпей қалдырып кетеміз. Тігіске 2-3 мм жеткізбей, бұны да осылай қиып шығамыз. Енді оң бетіне аударамыз. Оң бетіне аударып, жаңағы тігілмей қалған тігісті ине жіппен, жасырын тігіспен тігіп шығасыздар. Міне біздің жағамыз дайын болды. Өте әдемі шықты деп ойлаймын. Кез келген көйлекпен осылай тағып алсаңыздар болады. Кез келген көйлекпен осылай үйлестіріп тағып алсаңыздар болады. Өте әдемі тұрады. Егер де видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.